мақсатынан студентлар теоретик білімлерін ғамәлді қолландылар. Тұрмышығызны құрқыныш астына қоймағыз, құтқарушылар бұзға шықмасқа кеңеш етем. Зор дәреже біздің артистлар Тұқай премиясына дағыла қылар. НТР каналы өз ішін дауам етесіз. Яңалықлар тапшыруын қарайсыз. Студияда Гүлия Ниғматуллина. Хайырлы кеш. Түбән Камыда қышық үлген әлігі хәл кискін тын юллары ауруы нәтижесіндә келіп шыға. Білгішлер әйтуінше вируслы пневмония уақытында кішінің хәлі бик тез нашарая. Көпшілік пациентларының 24 сағат ішіндә сулыш алуы ауырлаша. Ашығыш рәвештә башланған дәвалану ауруның азуына юл қоймай. Ауру белгіләре ашыклану белән тез арада табипқа мөрәҗәгать итәргә. Шуңа да үз-үзеңне дәвалау белән шөгыльләнмәскә киңәш итә табиплар. Бұзға шығу тыйыла, құтқарушылар культирелеріне шунды иғланнар әліп шықты. Білгішлер әйтуінше, сұңғы атынада бұз қолынлығы көпке юқарды. Шуңа да балық тұтушыларға юлны қысқартырға тілеушілерге, мұны есепке алырға кеңеш етілем. Инспекторлар сулық тирелерінде кезу тұрам. Дүріз, олар қағиде бұзушыларға штраф сала алмай. Янгын шыққан ұшырақта өз-өзіңні тұту тәртибін, нелер ішлерге керекілігін Түбән Кама нефт химиясы ғам нефт ішкерті техникумы студентлары яқшы білі. Шы күнлерде олар теоретик білімлерін ғамәлді қолландылар. Мақсус ұйыштырылған оқулар барышын біздің тұшу түркімі де көзетті. Тулай тұрақта әшеуші Түбән Кама нефт химиясы ғам нефт ішкерту техникумы студентларына үй ішлерін шетке қойып тұрға тұры келе. Оқу әсбаплары орынна олар қолларына яңғы сүндіру жайланмалары олалар. Бізге көп тапқыр аңлаттылар, хәм көрсәттілер қоған барырға, нешік менді кеміне үзінің үстінде алырға, менді документ алырға, хәм кеміне қарарға сенің янында, алар артына тече істерге. Әйтерге керек, тулай тұраққа орнашқанда студентлар еңілік инструктаж өтелер. Янғын шыққан ұшырақта нешілерге кереклігін олар яқшы білелер. Бұшта енді телефонны, документларыны жиядырым, телефонны олам, оқша олам, и шығып кеттім енді. Сирена тауышын ишету білян студентлар урамға ашыға. Бинадан шығы үшін 2 минутта 12 секунд уақыт керек бола. Соңынан бүтінісі майдан шықта жиылышып, кіші башын санайлар. Бүгінгі шара ешлер үшін күтілмеген хәл болмай. Бұ планға кіртілген шара. Анда 300-ден артық студент қатнаша. Бүгін түнгі 10-нан ертеңгі 4-ке қадар южны трассы ябылашақ. Сөз БСИ-дан Сенағат зонысына ілте тұрған юл тұрында бара. Уақытлыша оңайсызлықлар темір юл кешуінде ясыла тұрған ремонт білен бейлі. Машинер түшілерге маршрутларын олдан сайларға кеңеш етілі. Түбән Кама автошәһәршеге танымаслық дәрежеде өзгерәшәк. Шушы көннәрдә анда ремонт башланырға тора. Хәзер эшчеләр иске құрылмаларны сүтәләр. План буенча барлық биналар әкияти Голландия стилендә төзеләчәк. Барлық жайланмалар бауларны юл йөрү кагыйдәләрен үзләштерүгә ярдәм йөзеннән булдырыла. Сүкләндерү эшләренә 90 миллион сумга якын акча бүлеп биреләчәк. Туфан Миңнулин исемендәге Түбән Кама татар дәүләт драма театры артистлары Тукай премиясына дәва кыла. Шушы көннәрдә труппа жюри әгъзаларына «Онам кыры» спектаклен күрсәтте. Артистларның хис кичерешен безнең төшү төркеме тыңлап кайтты. Тукай премиясына кандидатуры булып чыгу да Түбән Камына. Бу зур вакыйгаларның берсе, типа Түбән Кама театрының шундый нигәсе әле зурлыкка. Ул әлбәттә кандидатура булып торуда бик зур әйберләрнең берсе. Аны бирәләрме, юкмы, әле бу башка мәсьәлә, ләкин шунысына карамастан без комиссия алдында спектакльебезне уйнадык Канал театрында. Сүз Шыңғыс Айтматовның «Онам кыры» әсәре буенча куйылган спектакль турында бара. Ул моннан 55 ел элек язылган. Театр үзе темасын аналарга мәтхия дип билгели. Сәхнә әсәренең режиссеры һәм инсценировка авторы Татарстанның халык артисты Рустам Галиев, рәссамы Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Булат Насыйхов, Тулганай ролен Гүзәл Шәмәрдәнова башкара. Біздің үшін бит ол эксперименталь спектакль еді, біз мұндай нәрсе шығарғанымыз да жоқ еді. Ол харекетлер, ол сөз білен бірлікте, яртысы харекетлердегіні оңлатыла, сөзсізгіні. Мұны әшілеу біздің үшін бит қызық болды.
Әлігі спектакль білен труппы Қырғыстан һәм Қазақстан Холықара фестивальләрінді инді уңыш қазанырға үлгірген. Дәулет бүлегі премиясына дәғва қылуларын дәрежеге санайлар. Тукай премиясын алу ол жауаплылық түгіл, ол бір бәйрем, бір талтана, күпмі іштеген қызметіңе, іштеген іштеріңе бәйе, ол бәйе. Бұл бешті белгісі алдым, Аллаға шүкір тағын да ниндейдір бір жігерлік бере. Быйыл Тукай премиясына барлығы 9 язушы шағыр ижат коллективы дәғу әйті. Түп жиңуші 26 апрельда белгілі болашақ. Әхәзір Татарстанда һәм шетелдәге өмір итүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар белән танышырга вакыт җитте. Игътибарыгызга Татар дөньясы рубрикасын тәкъдим итәбез. Новосибирскінің бір шәһәрендә Салих Сайдашевны искә алганнар, шарада катнашучылар композиторның тормыш юлы, иҗаты белән якыннан танышып, кичә барышында документаль кадрлар күрсәтелгән. Шулай ук Салих Сайдашев язган җырлар яңгыраган, композиторның танылган вальс көенә мастер-класс күрсәтелгән. Латвиядагы Идел татар җәмгыяты вәкилләре татар бизәкләре белән шигу усталыгына өйрәткән. Әлеге чарада балалар да, оллар да катнашкан. Мастер-класста ике төрле шигу усулы кулланылган: тамбур һәм шома шигу. Мондый шигишләр белән тастымал, алъяпкыч, намазлык, мендәр тышлары, кашагалар, җәймәләр бизәләй икән. Красноярск өлкәсендә Йылдыз татар халык вокал-хореография ансамбле концерт куячак. Бүген анда 40 кеше эшле, 20-се балалар. Иң кечкенәсенә 4 яш булса, иң олысына 58. Халкым белән горурланам концерты 15 апрельдә шәһәр мәдәният сарайларының берсендә узачак. Әгәр дә сезнең сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 89179373077. Шалтыратулар тәүлек әйләнәсе кабул ителә. Кичке 7-дә исә яңалыкларның рус телендәге чыгарылышын карарга онытмагыз. НТР каналы белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Мин Гүлия Нигъмәтуллина сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Кичләрегез хәерле үтсен. Алтынчы апрельдә Түбән Камада аяз көн. Көндіз температура 4 градус жылы болса, түнге суыта. Атмосфера басымы Түрек Вүш бағанасының 754 мм тәшкил итә. Ялларға хава торышы тұтырқыл қала дисиноптиклар.